Жетісу мен Қытай Халық Республикасының іле қазақ автономиялық облыстары арасындағы достық және сауда-экономикалық қарым-қатынас одан әрі нығая түспек. Өңір басшысы Бейбіт Исабаев бастаған делегация аспан асты еліне жұмыс сапармен барды. Алғаш күнінде Қорғас қаласындағы алдыңғы қатарлы кәсіпорындарды аралап, компаниялардың жұмысымен танысты. Әрі инвестициялық мүмкіндіктерін бағамдап, әріптестік байланысы орнату аясында келіссөз жүргізді. Қорғас 5G Қытайдың Шыңжаң ұйғыр автономиялық аудандағы ең ірі және бірегей интеллектуалды логистикалық порт. Жоба 2021 жылы іске қосылған. Жалпы құйылған инвестиция көлемі 300 миллион юань, яғни 2 миллиард теңге шамасында. Аумағы 50 мың шаршы метрден асатын портта негізінен тауар қоймалары мен дүкендер орналасқан. Қазақстанның нұржол өткізу бекеті арқылы ауыл шаруашылық тауарлары мен техникаларын және электромобильдерді Азия елдеріне жөнелтуде. Оған қоса жылына 100 мың тоннаға дейін ет өнімдерін импорттайды. Сондай ақ Қорғаста Джин International Trade компаниясының 20 мың тонналық қоймасы орналасқан. Аумағы да ат шаптырым. 270-тей адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорын жаңа піскен жеміс-жидек пен көкөністерді Қазақстан, Ресей және Өзбекстан секілді 5 мемлекетке экспорттайды. Осы ретте облыс әкімі Бейбіт Исабаев компания басшылығына Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймақ аумағында қойма салу туралы ұсыныс айтты. Хабарласып, оқысыны шақырып, жер беріп, жағдайдың бәрін жасап, мені лентасын киюге шақырды. Өз кезегінде компания басшысы Ю Чен Жун ұсыныста қуана қабыл алатын және қойма салуға ниетті екенін жеткізді. Делегация өкілдері электрондық өнімдерді дайындайтын кәсіпорынды да аралап көрді. Мұнда 200-ден аса адам еңбек етеді. Олар электромобильдерге арналған микрочиптермен қоса жарық ленталарын, шағын газ плиталары секілді жалпы саны 300-ге жуық өнім түрін шығарады. Кәсіпорын жұмысымен танысқан өңір басшысы чип өндірісіне қолданылатын кремний Жетісу облысында да бар екен және қажет болған жағдайда экспорттауға дайынбыз деді. Біздің мекеме қазіргі таңда заманауи технологиямен жасалатын құрылғыларды өндірумен айналысады. Электроникалық бөлшектерден басқа көшенің жарық шамдарында өндіреміз. LED-ланталар және микросхемалар мен чиптерді жасап шығарамыз. Қолданып жатқан технологиямыз әлемдегі үздік технологиялардың бірі. Жалпы Жетісу өңірі секілді іле қазақ автономиялық облысы да негізінен аграрлық өңір саналады. Заманауи жылыжай кешендер көп. Соның бірі ауыл шаруашылығы ғылымдары және технологияларының индустриалдық паркінде орналасқан. Онда тамшылатып суару әдісімен тауарлы қызанақтың түр-түрі өсіріледі. 7 гектар алқаптан 9 ай бойы тоқтаусыз 3200 тоннаға дейін өнім алуда. Біздің мекеме жылжай құрылысымен көкеніс өсірумен айналысады. Қазіргі таңда қызанақ, қияр және бұрыш. Жалпы аумағы 7 гектарды құрап тұр. Сондай ақ жылына 40 миллион юанға өнім өндіреміз. Ең бастысы біздің өнімдеріміздің сапасы жоғары. Ешқандай химиялық қоспасы өсіріледі. Әлемдік стандарт бойынша экологиялық таза өнім. Облыс басшысы Бейбіт Исабаев дәл осындай технологиямен Жетісу өңірінде де жылыжай кешенін салу туралы ұсыныс айтты. Өйткені өңірдің мүмкіндігі мол. Автомобиль және теміржол қатынасы арқылы Қазақстанның шығыс бөлігіндегі жалпы саны 6-7 миллион халқы бар 5 бірдей аймақты көкөніспен қамтуға болады. Ал компания өкілдері ұсынысты қарастыратындарын жеткізіп, қажет жағдайда тиісті мамандарды оқытып, дайындауға әзір екендерін білдірді. Нұржан Қасаболат, Жетісу телеарнасы, Қытай Халық Республикасынан.